Елімізде алимент төлеуден жалтарған 6000 азамат әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Алимент төлемеудің негізгі себебі борышкерлердің жұмысқа орналаспауы, тұрақты табыстың болмауы екен. В частности, работа службы такси. Бүгінгі таңда такси қызметі букмекерлік кеңселерден алынған кірістер, электронды әмияндар сияқты бірнеше бейресми кіріс көздері бар. Сот орындаушысы борышкердің тек жалақысынан өндіріп алуды жүзеге асыра алады. Біз прокуратура олардың бейресми кірісі туралы ақпаратты талап ететін алгоритмді ұсындық. Мысалы, Қарағанды облысында электрондық әмияндарда ақшаны жасырған 86 борышкерді анықтадық. Перзент алдындағы борышын өтеуден қашып жүрген жауапсыз әкелер жалақысы мен табысын жасыруға тырысады, дейді прокурорлар. Бүгінде 140 мың баланың пайдасына 23 миллиард теңгеге қарыз өтелді. Бүгінде борышкер азаматтардың жалпы қарызы 22 миллиард теңгені құрайды. Бас прокуратураға шағымданып келгендердің бірі 7 жылдан бері бұрынғы күйеуінен тиісті алимент өндіре алмай жүрген астаналық Майра Рахымжанова. Пришли в Генеральную прокуратуру для того, чтобы... Бас прокуратураға келген себебін бұрынғы күйім екі балаға 30 миллион тенгеден артық қарыз. Қазір төлем жасаудан қашып тығылып жүр. Екі жылдан бері алатын жалақысының көлемін жасырып келеді. Екі балаға бірнеше жыл бойы 7-9 мың тенге төлеп келді. Өзі жеке кәсіпкер. Қазір жалақысын өтірік 70 мың деп көрсеткен. Мүлкін ата-анасының атына жаздырған. Қылмыстық істің қозғалғанына бір жыл болды. Іс алға жылжымай келеді.